Мен айтқым келіп тұр да. Онда кешір. Кешірмеймін мен сені. Сосын, негізі, мен андай дүниені көп еститін адамдардан. Негізі, әйеліңді баланың көзінше тәрбиелеме, баланың анаға деген қадірі қалады деген. А балаңды көпшіліктің көзінше қатесін айтпа, өзіне деген сенімі қалар деген. Кеше мен соны кенженің анасынан көрдім. Сол дүниені және жаман дейін десе, жалғыз кенжесі, жақсы дейін десе жалмауызды да. Сон, әр үйдің сондай аналар мықты, дана, ақылды аналарымыз отырды. Мен сон абыройымды ойланмай анамның танысы тоқтат деген қарсылығына қарамастан, өзім ар, ұят, намыс деген барлығын бір шетке жиыстырып тұрып, кішкентай ниетпен, үлкен қорқынышпен мына жерге нақты қадам басып келдім. Жас емес, 27 жаста жас емес, үйленеді, неше маусым отыр деп келдім. Істе отырған мына 18 жаста балаға ұқсап. Барлығын мен саған сырласуда отырған кезде мен саған айтқан болатын. Ара қатынаста мен шыдаймын, барлығын жинаймын. Содан кейін атылам, мен бірақ ол кезде жақсы қыз болмаймын дедім. Айтқан болатын өзіңе де. Айжанның темасына да шыдадым, мені басқа қыздармен салыстырғаныңа да шыдадым. Көңіл бөлмей, маған сыйластық мүлдем танытпай, жауапкершілігім вообще жоқ, тілек галочка ғана бәрін жасадым, үміткер келді деп қана. Оның бәріне шыдадым, көндім, потому что мен үйреніп қалған, менің өмірімде ондай адамдар көп. Етім үйреніп қалған мен ондайға, мен ондайға жыламаймын да. Және сен сияқты жігіт үшін көз жасым көл қылмаймын. Және сен менің тырнағыма да татымайсың. Сен мен бағаламасаң, мен бағалайтын адамдар табылады. Кенже айтып жатсың кешегі неде айтып жатырсың ғой, Айжан менің досымнан да жақын досымнан да жақын адамым деп. Досымнан да жақын адамның абыройын төкпейсің. Сен айналайын көңіліне қарап оны ренжітуге қимайсың негізі, ондай досымнан да жақын адам болатын болса. Ал ойлаймын да, негізі тілді сайрау үшін берсе, тіс берген адамға тілін тыйып отыру үшін. Және мен кешегі эфирда, соңғы шыққан эфирда тілімді тыйып, Айжанға бір қарсы сөз айтпай, шық кеткеніме қуанып отырмын да. Потому что бұл жерде кеше Ұлжан иә, подругасына рахмет, Айжан мүлдем абыройын түсірген жоқ, керісінше көтермесе. Себебі мен кешегі Айжанның айтқан сөздерінен кенженің өзінің ятсыздығын көріп тұрмын да. Басқа адамдардан абыройын қорғайын, осы қызды қорғайын деп барып, сен басқа адамдардан қорғамай қойшы, сен өзіңе қорғамайсың ба? Сен өзің қорғаймын деп барып, ащы ішімдік ішкенің қалай кетті? Еще алдына түсіріп алып. Еще сен осы дүниенің бәрін өзің білесің, Ұлжан айтпаса да, өзің айтып, Айжан маған деген сезімі жоқ, мен осылай істеп едім деп мойындауға сенің айта алмаймын мен қазір бар ғой. Қазір айтсам қатты айтатын сияқтымын саған. Сенің сондай жігіт екенін біліп тұрып, мен ары қарай танысуды жалғастырмаймын. Қалай келдім я? Қалай мен сені таңдадым? Қалай мен саған сендім? Вообще. Түсіне алмаймын сен. Кенже, енді айтарың бар шығар? Болдым ба айтып? Болған жоқпын. Бүгін мен сөйлеймін. Иә, иә. Сен мен тыңдағын. Мен айтамын да, мына отырған орындық пен мына отырған орындықтың не айырмашылығы бар деймін да. Не айырмашылығы бар? Және саған айтатыным, қаншалықты сен мына отырған жұмсақ орындығыңды сыйлайсың, қадірлейсің. Қадірі бар ма саған? Сен мұқтажсың ба осы орындыққа отыруға, лайықтысың ба? Жауап берші маған сол сұраққа. Болдым ба? Болған жоқпын. Мен бүгін тоқтамаймын. Өте қатты ашулымын саған. Онда аяғына дейін тыңдап алайын, айта бер. Сен бірінші жауап бер. Иә, мен лайықтымын. Лайықтысың ба? Лайықты болғаның үшін сен осылай әр үміткерді сенің құрбаның болады ма сонда? Сен әр үміткерге для галочки ретінде ғана жердің түбінен мен саған келем сені деп еще бартерге тамақтандырасың мені. Вообще. Орныңды босатып, осы жерден шығып кеткенің дұрыс болар еді. Вообще ұятсыз екенсің бар ғой. Мұқтаж жандарға орныңды босатып бергенін қалаймын мен негізі. Сен сияқты адамдардың мынанша ұжымның жұмысын, уақытын
одан да мұқтаж жанға шын мен үйленетін ойы бар адамға босатып бермейсің ба? Гүлбану, қатты ренішіңіз бар екен, өзіңізге қатты жақын қалдап отырсыз. Солай ма не? Бірақ ол еркек адам да, сіз сол еркек адамды таңдап келдіңіз негізі. Еркек всегда еркектігін істейді. Осылай айтпа. Осы сынақтан, осы қателіктен, осындай проблемадан шығамасаңыз ертең онда да жоғары проблема келеді. Мен тағы да айтамын соны. Иә, ол өзіңізге жақын қалдап отырсыз, қатты айтып отырсыз. Дұрыс. Бірақ бұл махаббат алаңы, сіз үміттеніп келдіңіз. Ол айтты кеше, менің сезімім басқа қызға бар деді. Ол полностью имеет право соны айтуға. Ол білді, бүгін келетініңізді, сізді жамандайтыныңызды, өзіңіздің өкпеңізді айтатын білді, ол эфирде тұрды. Ол білді, ол просто махаббат үшін күресіп отыр. Он достойны этого орындыққа. Махаббат үшін күресе үміткерді күтпеймін, мен жүрегімде не болып жатқан, мен өзімді түсінбеймін, мен үйленуге шын мен дайымын ба, жүрегімде не болып жатқан білмеймін, Айжан ба, немесе Жанель ма, Анель ма, басқа ма, мен бірінші біліп алайын деп айту керек еді үміткерді күтпей жатып, мен сонша уақытымды құрттып, босқа ма, үміт бермей, сыйламай, сондықтан менің күлкімді келтірмеңізші, бұл жерде барлығы андай деген сияқты маған олай сезіне кірдіңіз ба, значит бәріне дайын болу керексіз. Мен бәріне дайын боламын, мен бәріне дайын болып, бәріне сыйластығым, мен басқа қыздармен салыстырса да маған уақытым бөлмесе де, сыйластық танытпаса да мен бәріне дайып шыдадым. Мынау енді мынаған шыдай алмаймын. Мен мында айтқым келеді. Нәзік айтайыншы мен, пожалуйста. Ренішің орынды, конечно. Бірақ менде санында сұрақ барды, сен негізі ошаққа келген кезде айтып едің ғой, негізі кенженің өткен өмірі мені қызықтырмайды деп, сен қазір не үшін наразы отырсың? Өткен өміріне наразысың ба, либо аузынан шыққан сөзіне наразысың ба? Нұрсұлтан, сен кешегі эфирде болмаған сияқтысың. Еркекке сөз бермей қойдың ба? Сен Жанелге сезім бар деген наразы отырсың ба қазір, либо өткен өміріндегі болған затқа наразы отырсың ба? Мені мүлде мына жерде өмірінде жоқ адам сияқты сыйламаймын. Итакта таныстық тоқтайды. Мен жүрекке әмір жүрмейді ғой. Мені шақырып таныстық тоқтайды дегеннен кейін Жанелге сезім айтса болмай ма? Нұрсұлтан, сен кешегі наразы отырсың ба, түсінбедім мен? Нұрсұлтан, сен қумайсың ба, сен қумай отырсың? Мен нан ішкеніне мен ашуланып отырмын деп отырмын ба? Ей, бар кезде түнге бір қызбен жатқанда ренжіп отырмын деп айтып отырмын ба? Жанелге сезім бар деген үшін сен наразы отырсың? Мен не қытайша сөйлеп отырмын? Есе мен түсінбейсің? Енші не үшін, енші бұрынғы темасы Айжанмен болған темасын қазып, бетіне басып отырсың? Нұрсұлтан, мында деген айтқым келеді. Мен сөз түсінбейтін адамнан Абай атамыз өзі күнде жеңілемін деген. Мен сен сөз түсінбесең, мен саған сөзім жоқ. Жоқ, Абай ата деп, Абай атам қоспай, сен сұрағыма жауап берсіш. Қосамын, қосамын. Мен қалай сөйлеймін, қалай сөйлеймін, қалай жеткіземін, өзім білемін. Ал сен оны қалай естейсің, қалай миыңа жетеді, оны өзің білесің. Менің сұрағыма жауап берсіш сен. Норс, қоя қойшы, сен болмайтын жерде қорғап отырсыңдар, мына жерде жайық барда постоянно болмайтын жерде қорғайсыңдар адамды. Үміткер молодец, өз өзіне жауап бере алады. Дұрыс, ол сыйластық, хотя бы сыйластық болу керек еді, даже сезімі ашылып кетпесе де, хотя бы сыйластық көрсеткен жоқ кенже. Соның ренішін барлығын айтып отыр, орынды айтсын. Мында деген айтқым келеді, жайық, Нұрсұлтан, жыны ненавистники. Себебі біздің қоғам еркектер бір нәрсен бүлдіреді, ешқашан еркекке ақыл айтпайды. Әрдайым қызды ғана кінәлайды. Егер де еркекке бірде ұрысқанда бі, бірде ақыл айтқанда бі, олдар білген басқа келген заттарды істемейтін еді. Білген боқтарын жасайды, бәрі бүлдіреді. Сын айтады, біз еркекпіз дейді, біз еркек бізге бол, неағып. Болмайды сендерге, біз бәріміз бірдей, бізге ұрысқанда сендерге де ұрысу керек. Өйткені біздің табиғатымыз солай жаратылған, сен түсінесің ба? Табиғатқа жаппа, сендер слабысыңдар. Себебі сендер өз қолдарыңды өзден тыйып жүре алмайсыңдар. Слабақ болған үшін сендер еркекке жаба салады. Мойында. Я, мақұл, мен айта кетейінші сізге тағы. Мақұл деді бәрі саған, мойында. Осы көп болған жоқ. Анельмен арақатынасы тоқтаған, ол Анельді қатты жақсы көремін деп айтты, дұрыс па? Любой нәрсе қыздың қолында деп ойлаймын. Сен қызды қулығыңды қосып кішкене өзіңе баурап алатындай қасиетің болмағанына ол шынайы емес. Жайық, егер ол Анельге деген сезімін білдіріп жатса, бір сәл-пәл түсінікті болатын еді ғой. Жанелге деген сезімім бар деп айдаспаннан түсірді ғой. Біз осы жақта жүрміз, бір-бірімізге сезім ашылу деген этажы. Нормально же это. Ол айтып отыр, мойындап отыр. Егер онда есті жауыпаңдар, үміткер күтпеңдер, бір-бірлерінің сезімдерін ашылып отырыңдар ғой. Қазаннан қақпақ кетсе дейді жайық, иттен ұят кетеді дейді. Қызды көрсе жайықтан да ұят кетеді деп толықтырып кету керек еді. Әттең атам қазақ оны жайықты танып үлгерген жоқ та, бірақ бізде толықтырсақ болады енді. Еркекпіз ғой енді, біз жалпы ана жабайы жануар сияқтымыз, өз өзімізге жаңағы контроль жасай алмаймыз деп отыр ғой. Дұрыс дұрыс енді, жайық сондай екен. Бірақ енді үміткер келіп осындай сөздер айтып жатқаны кенжеге қалай әсер етеді? Бірдеме түйе ме? Жанелмен не болды сонымен? Жарнама.
Кенжемен үміткер Айдана студия ортасында Айдананың айтқан сөзінің барлығы енді. Рас, кенже, шындық. Ой, Айдана деп кешірім өтінем. Гүлбану, кешірім өтінем. Гүлбанудың айтқан сөзінің барлығы енді, білмейм. Қанып отыр мынау, құлақ деген бар. Менде бір сұрағым бар да. Үтір нүктесіне дейін жеткізіп тұрып айтып жатыр ғой, кенже, келісетін шығарсың, е? Бірақ кім күдіктеніп отыр, ақыл. Мен жаңа ғана бері мырзамен сөйлестім. Мына жерде қызық. Үміткер болып келіп отыр, таныстық деген бір апта болды ма? Танысқаны? Енді бір апта десін, бір апта болсын жарайды. Бір апта деген. Сіздің дайындығыңыз өте күшті екен. Бір менің логикам бойынша сіз деген не үшін сонша дайындық сондай эмоциямен беріп айтқаныңыз? Ақыл конечно солай айтады. Бір ой менде түсіп отыр да, сіз деген қатысу болғыңыз келе ме мына жерде? Сен мына жерде кастинг ұйымдастырсай, келген үміткерлердің бәріне сен қатысушы болғың келе ма, сен не қатырасың ба деп. Бір менде бір ойда мақсат бір ой туды. Бекер ол келіп осылай төкпеуші еді. Бір апта ішінде ол кім? Ешкім емес қой. Молодец, қайта ойын ашық айтып отыр. Қашан айтасың? Мен үміткер болып келсем де мен ешкім емеспін, иә? Мен ешкім емеспін мына жерде. Мен жоқпын, иә, мына жерде, иә? Мен сұрағым қойдым. Мен үміткермін. Үміткер деген адамның өзі Мен сіздер түсінбедім. Сонда сіздер ойлайсыз ба, әрбір үміткер мына болмашы бір орындыққа отырады деп. Сіздер мұқтаж болғаннан кейін үміткерлер сіздерді көріп, ұнатып, мүмкін бір дүние шығып қалар деген оймен келеді мына жерде. Мен қалай ашуланбаймын? Мен кегелі бері, мен келмей жатып, мына жерде шықпай жатып, бірнеше қыздардың аттары аталып, еші біз екеуміз сөйлессек те, Айжанмен мені салыстырып, басқа қыздармен салыстырғанса мейлі, мен оған көндім, бірақ мен Айжанмен салыстырып, қызды қызбен салыстырады ма? Не деп салыстырды? Қалай салыстырды? Короче, біз сырласуда отырған, бірінші кездесуде баған айтқан болатын. Мен осылай жұмыс жасаймын, бір аптада бір рет басқа жұмыстармен ғана шығамын, көп қыдырмаймын десем, сен Анел сияқты үйдің еңбекқор қыз екенсің дейді. Оған жарайды, қойшы дедім. Сосын өзім ұялып, енді ұяласың қызы жігіттің асында болсын, ұялып сөйлемей отырып, бірақ сұрақтар қойып жатыр, сол сұрақтарына барынша тырысып жауап берейін десем, сен меруерттен қарағанда жақсы сөйлейді екенсің, іш пыстырмайды екенсің дейді. Онысына жарайды. Одан кейін мен онысына көндім. Содан кейін екінші кездесуде Айжан шығар салып болғаннан кейін Айжанмен мен сөзім тіл табыса аламын, күшті әзілдесемін, сен солай әзілдесе аласың ба деген сияқты. Оны қыздарға сен әзілдесе аласың ба деп жай ғана сұрақ қойса болады, басқа мен салыстырмай-ақ. Мында Гүлбану өте дұрыс айтты, себебі қыз келіп тұр, бірінші қадам жасатып тұр, уақытын бөліп, үміттеніп келіп тұр. Бірақ та кенже деген кешен өзінде де үміткер бар тұра, Жанелге жабысты кеше, туған күн құттықтауға барғанда, біліп тұрып үміткерім бар. Сонда сен айтыпатсың, қыз сол келіп, уақытын бөліп, жұтып қою керек па? Мында кенже білген болғын жасап, ол жұтып, тыңдап, намыс ода қызда да, бәрімізде намыс бар. Енді қыз жерде жатқан біреу емес қой енді. Мен сені түсіндім. Мен оған жауап беремін, менің сұрағыма жауап берсе. Қатысушы болғыңыз келе ме дейді? Болғым келеді. Осындайдан кейін. Болды ма? Ақыл, сен мына жерде не айтып отырсың? Қатысушы болғың келе ма? Бір апта келіп алып. Почти сен қызға айтып отырсың ғой. Мен негізі сарказммен айтып отырмын. Вот дұрыс айтып отыр қыз. Кенженің көзін ашатын адам осы қыз. Кенженің позорын шығарып отыр ғой. Енді как она есть, қалай бар, солай айтып отыр. Егер мына қадірлі орындықты, мына орындықты егер кенже сыйламайтын болса, сыйлайтын мен сияқты мұқтаж жан отырсын. Кенжеге қарағанда мен әлдеқайда отыруға лайықпын дейсіз ғой. Иә. Мен үміткерім сөзімен келісе кетейінші. Бірақ та негізі мен бірінші болғым келеді деген кезде сарказммен айтқан болатынмын. Сіз неге кенженің қазір лайықсыз деп отырсыз? Жанелге сезім бар деген сөз үшін ба? Иә. Мені сыйламай. Жанелге сезім бар деген сөз үшін сіз отырдыңыз ба? Бізде ара қатынас бар ғой. Нұрстан тоқташы, сөз бердің бе болды? Жауабыңды естіші. Сайрай біледісің, әдемі сайрайсың, білемін. Иә, иә. Мен айтқым келеді, біз бір-біріміз адамымыз емес екеніміз. Бойымыз түгілі, ойымыз да жараспайды екен. Болды, бәрі ара қатынас тоқтайтын еді. Бәрі бір ара қатынас тоқтайтын еді. Соны эфирге шығып, бану деп жақсы сыйластықпен шығарып салып, одан кейін сезімін айтса да, сонда дұрыс болушы еді. Мен сонысына ренжіп отырмын. Мен де адаммын ғой, менде уақытым бар, уақытым бөліп отырмын, мен еріп жүрген жоқпын. Сіз адамсыз ғой, Гүлбану, бірақ неге сіз ошаққа келіп, бүкіл жамандықты айтып жатырсыз кенжеге?
мен не істейін. Кенже молодец, кенжеге мен сенем, дұрыс істедің. Мен де сүрегіне бар қызар сиядеке, мен де сиыса салайын. Тоқал бұл тиіп ала салайын Жанелден кейін деп айтайын ба, не істейін? Тырнағым ұшына татымайсың деп. Татымайды, татымайды. Нұрсұлтан, жеткені дұрыс айтып жатыр. Мен кенжеге үміткер болып келген кезде, кенже тура осындай нәрсе істеген едім. Ол кезде де Анел болған едім, тағы кім болды? Тағы біреу болды, е? Тура осындай әңгіме болған едім. Кенже үміткерлер мүлдем бағаламайды, жерге түсіріп отырады. Үміткермен келісіп отыр, мықтайтып отыр, күштайтып отырсың. Кенже, шынымен де сен бетің тілсе, шынымен де қаншықпайтын жігітсің ғой. Сен үйленетін жігіт емессің ғой сен. Бірақ үміткерге бір жағынан ренжіп отырғаным, мені түсіру мақсатында айтып отырсың ба? Мен сізді түсіру мақсатында емес, кенженің сөзі қалай бар, солай жеткізгім келді. Және де іш пыстыратын деп отыр ғой, кенже сен менімен телефонмен де сөйлескен жоқсың ғой. Айналайын, мені қыстырмашы, сен өзің қыстырасың ғой барлық жерге мені. Сенің үйтіп айтатын жөнің жоқ, түсінбейсің ба? Шах мырза, қараңызшы, Жанелге сезім бар деген сөз үшін келді де қаншама сөз айтып жатыр. Дұрыс, енді ренжігеннен айтқан шығар, және сіздің ең тоқетер айтатыныңыз, мына жерде кенже сияқты жігіттерге қарағанда мен сияқты мұқтаж жандар отыру керек дейсіз ғой. Иә. Yeah. Түсінікті, енді таныстық тоқтағаны айдан анық, және қыз ашық айтып отыр, иә, мен сияқты қыздар мына жерде отыру керек, өйткені мұқтаж жандар отырсын деп. Қош келдіңіз онда жобаға. Мәселен, осылай түйіндейік, енді таныстық тоқтағаны айдан анық көрініп тұр ғой. Ертеңнен бастап жоба қатысушысы болуға дайынсыз ғой. Күтпеді қыз баласы, негізі шындығын айтып тұрған еді, қалсам қалайын деп енді... Қазір сіз... онлайн режимде шешім қабылдап отырмыз. Добро пожаловать, дейді ғой. Окей? Жауабы ертең болсын, иә? Иә. Жауабы ертең болсын, біраз ойлансын. Иә, ертең 12:00 НТК арнасында бір болайық. Сау болыңыздар. Я помню те вечера, мы жили.